Қазақстанда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу мемлекеттің жұмыс берушілермен азаматтардың денсаулығы үшін жоғары жауапкершілігін қамтамасыз етуге, сонымен қатар медициналық қызметтің сапасы мен қол жетімділігін бірінші кезекте алғашқы медициналық санитариялық көмектің әрі жеке медицинаның дамуы және медицина ұйымдары арасындағы бәсекелестіктің арту есебінен жоғарылатуға мүмкіндік береді. Осыған орай міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының оңтүстік Қазақстан облысы бойынша филиалының халықты ақпараттандыру және шағым қарау бөлімінің жетекшісі Ахмет Сисенбайұлы қаламыздағы Ақжол мекемесінің құрылысшыларына түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы заңы 2015 жылы 15 қарашада қабылданған болатын. 2016 жылдың 30 наурызынан бастап күшіне енді. Негізгі мақсаты медицинаның сапасын көтеру, халыққа қол жетімді болу. Енді бұл жүйенің басты мақсаты медицинаның сапасын көтеру және әр адамға қол жетімді болу, қандай да бір проблемалар болмау. Сол мақсатта осы жүйені 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап енгізу жоспарланған заңда. Бірақ қазіргі кезде біздің халықтың арасында осы елді мекендерде міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесінің аясында өз-өзін қамтитын азаматтар деген бар. Ол өз-өзін жұмыспен қамтатын азаматтар. Осы қазіргі кезде проблема болып тұр, бірақ ол проблемалар өзінің шешімін табуда, мен қазір оған тоқтала кетем. Енді басты мақсаты бізде жаңа осы жерде қысқаша айтып отырып, бірақ тағы да айтайын, бізде ең қазіргі кезде көрсетіліп отқан осы жүйені енгізген кезде 3 пакет болады. Ол бірінші пакет, сіздерге түсінікті болу үшін пакет деп сөйлеп отырып, это қазіргі кезде осы емханалармен, ауруханалармен және де Түркістанда білесіздер, Ақмарал, Талғап, Санитас, Медикалайф, Амина деген мекемелер жұмыс жасапады. Бұл мекемелер бізде қазір келісім шартқа тұрып, тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемін көрсетіп отыр. Ол енді сіздер барып оған қаралып атысыздар, тіркеу орындарыңызға сәйкес оған қаралып атысыздар. Екінші пакет осы міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі. Сонымен қатар халықты ақпараттандыру және арыз шағым қарау бөлімінің сарапшысы Ибагүл Сайлауқызы медициналық мекемені таңдау тұрғысында жан-жақты ақпарат беріп, тыңдаушылар тарапына берілген сұрақтарға да жауап берді. Сіз бұрын өзіңіз емделіп, қаралып жүрген емхана, сіз тіркелген емханаға сіздің көңіліңіз толып, медициналық қызметкерлердің сізге көрсетіп отырған медициналық қызметтің сапасына көңіліңіз толса, онда ешқайда ауысқыңыз келуге ниет білдірмесеңіз, ешқайда барудың, арыз жазудың қажеті жоқ. Сіздерді үнсіздікпенен қоймалық шеуіне дейді. Сіздер өзіңіз барып ниет білдірмегендіктен сіздерді сол аудандық емханада, или қалалық сіз тіркелген емханада сіздер қаласыздар. Бірақ араларыңызда бір азаматтар болады. Мен мынау дәрігердің болмаса емхананың көрсетіп отырған қызметіне сапасына мен көңілім толмайды. Мен басқа жаққа ауысуға ниет білдіремін. Қазір бізде мынау ақын айтып кетті. Жеке медициналық мекемелерінде біз өзіміздің директор қорымызға еніп отыр. Олар өзінің пәрменін, өзінің материалды техникалық базасының мықтылығын, дәрігерлерінің біліктілігін бәрін дәлелдеп, бүгінгі таңда біздің осы әлеуметтік сақтандыру қоры жүргізіп отырған директор қорына енді. Бүгінгі таңда жаңадан биылғы жылы 31 медициналық мекеме келіп отыр. Частный клиникалар дейміз ғой, сол кісілер бізге келіп отыр. Ол кісілер де халыққа тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемін көрсетеді. Сақтандырылған азамат электрондық денсаулық сақтау кабинетіндегі жеке парақшасына кіріп, көрсетілген медициналық қызметтер, денсаулық жағдайы, төленген жарналар туралы ақпаратпен таныса алатынын мекеме қызметкерлері айтып өтті. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың басты мақсаты ол медицинаның сапасын көтеру және осы азаматтарға қолжетімділік болу. Қол жетімді болу мақсатында осы міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі қазіргі кезде енгізіліп отыр. Сол заң қабылданған күннен бастап облыс әкімінің штабы құрылып, сол штабқа аудан қала әкімдері, ауыл әкімдері, осы медицина саласының қызметкерлері, әділет саласының қызметкерлері, халыққа қызмет көрсету орталығының саласының қызметкерлерінің аясында жұмыс жүргізіліп, осы түсіндірме жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі таңда 2017 жылдың 15 қыркүйегі менен 15 қараша аралығында 2 ай мерзімде халықты тіркеу науқаны басталды. Мынау сіздің Түркістан қаласының емханасында халыққа тегін медициналық көмектің кепілді көлемін көрсетемін деген жеке клиникаларда биылғы жылға біздің директор қорымызға еніп, халыққа өзінің қызметін ұсынып отыр.
Енді емхананы тіркеген кезде, әрине өзіңізге не ғұрлым жақын, оның үйіңізге болмасам жұмыс істейтін жеріңізге жақын жерде болған абзал. Сонымен қатар отбасыңызда егер де сіздің 18 жасқа толмаған ол қыздарыңыз болса, оны ата-анасының рұқсатымен болмаса заңды өкілінің рұқсатымен ғана сол емханаға тіркелуге мүмкіндік болады. Мына міндетті түрде азаматтар өздері жаңағы сол емханада тіркелген, тіркелмеген білемін дейтін, білгім келеді дейтіндей жағдай болса, өзінің жаңағы EGOV.KZ арқылы ЭЦП ключтерін алып, сол жерден болмасам соңға барып, өзінің қай жерде тіркелгенін, болмаса өзінің жаңағы участковый врачы, болмаса медсестрасы арқылы мен қай жерде тұрмын, өзім осы жерде тұрмын ба деп бір ауыз жаңа звонокпенен де үйде отырып сол мәселені шешуіне болады. Денсаулық баға жетпейтін жалғыз ғана асыл дүние. Ол адам өміріндегі ең бағалы дүние болғандықтан, әр адам баласы өз денсаулығына көңіл бөле қарау қажет. Үнемі денсаулықтың қорын көбейтіп отыру керек. Ал аталмыш мекеме қызметкерлері халық денсаулығын сақтау және жақсарту мақсатындағы түсіндірме жұмыстарын ары қарай жалғастыра беретін болады. Маржанбек Жігітқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.